Бұл оңбаған әбден ойланып, бұл отбасына тағы қалай зиян келтіре алам, бұл шаңырақты қалай ойрандай алам деп осыны ойлап тапты. Бәрін ойластырып қойған. Бәрін кез келген уақытта жарылатын жарылғыш зат сияқты. Қазақстан ұлттық арнасында. Жабайы, менің ортамда сен қауіптісің. Саған ем келу керек. Өмірімізді тозаққа айналдырдың ғой. Бізден саған не керек, айт. Балалық шағым керек. Қайтара аласың ба? Жақында. Сұмдық жаңалық айтам. Ұлың есінен адасқан екен. Апама өзін ұрлап әкеткен сен деп айтыпты. Тіпті сыбайласың Илкер аға екен. Бірақ мен мойындамағанмен шындық өзгермейді. Менің балалық шағымды ұрлады. Оны өлтірем. Серхан білеме, нені білеме? Әлиге қатысты шындықты. Өгей өмір телехикаясы.